Сәлем, достар! Сіздермен бірге кино айтушы. Талантты бизнесмен Жани әйелдердің сұлулығын өте жақсы көреді. Ол өзінің 49 жаста екеніне қарамастан әлі отбасы құрмаған. Ол сұлуларды өзінің төсегіне тарту үшін неше түрлі қулықтарға барады. Түсте ол өзінің достарымен кездесіп, өзінің жетістіктерімен бөліседі. Оның досы Жани сұлу әйелмен кездесу үшін қандай қулыққа барғанын баяндап беріп жатыр. Келесі күні Жани қайғылы хабарлады, оның анасы қайтыс болған екен. Ол жерлеу рәсіміне кешігіп қалмас үшін барынша жетуге тырысқан. Алайда жолда филиппиндік салтанатқа жолығып қалып бәрібірде кешігіп қалады. Рәсімнен кейін оның егізі оның қолының анасының үйінің кілтін береді. Анасының үйіне келген еркек өздерінің өткен шақтарын естеріне ала бастайды. Ол анасының мүгедектер арбасына отырып фотоальбомды қарап отырған болатын. Кенеттен бөлмеге олардың көрші қыздары келіп қалады. Қыз еркектің мүгедектер арбасына отырғанын көріп, өзінің мүгедек жандарға үнемі көмектесетінін айтады. Ал Жани болса мүгедектің рөлін ойнай тұрайын деп шешеді, қызбен жақын танысып алу үшін. Келесі күні ол компанияларының келесі бағыттарын анықтау үшін жиналыс ұйымдастырады. Ол қызметкерлерден олардың компаниясының табысын арттыратын жаңа ой табуды сұрайды. Және ол ой олардың компаниясы ұсынатын өмір салтына сай болуға жет. Жаңадан келген қызметкер паралимпиадалық спортшыларға арнап өнімдерді шығаруды ұсынған. Алайда бұл Жаниге мүлдем ұнамады. Ол компанияна тек бай қуатты аудиторияға арнап қана өнімдер шығаратынын айтып, оны сол сәтте ақ жұмыстан қуып шығады. Жұмыстан кейін ол қызбен кездесу үшін анасының үйіне аттанады. Алесемен әңгіме барысында ол қызға мүлдем басқаша еркектер ұнайтынын түсінеді. Алесе еш қысылмастан оған өзіне тек бай және жетістікке жеткен жігіттер ұнайтынын жасырмай айта салады. Өзінің жоспары құрдымға кеткенін түсінген Жани өзінің компаниясы бар екенін ашады. Сол сәтте қызы өзінің пікірін өзгертіп, оны үйіне қонаққа шақырады. Келесі күні Жани көлікті оның үйінен алыс орынға тоқтатып, мүгедек арбасына отырып, Алесяның үйіне қарай бағыталады. Қыз оны жылы қарсы алып, өзінің отбасымен таныстырады. Жарты сағаттан кейін Алесяның мүгедектер арбасын пайдаланатын әпкесі Кияра келіп, Жани оны не мақсатта шақырғанын осы сәтте ғана түсінеді. Сұқастан кейін Алеся екеуін жалғыз қалдырып, Кияра еркекке өзінің сүйіпті істері жайлы баяндай бастайды. Алайда мұнда басқа мақсатта келген Жаниді оның әңгімелері мүлдем қызықтырмайды. Ол достарымен кездескенде өзінің мүгедектер арбасында отыратын сұлу қызбен кездескені, алайда оның мүмкіндігі шектеулі болғандықтан онымен қатынасын жалғастырғысы келмейтінін айтады. Достары оны мазақ қылып, сен оны төсекке тарта алмайсың деп күле бастайды. Және оның еш қиындық тудырмайтынын айтып, достарына осыны істеуге уәде етеді. Ол Кияраны сенбі күні кездесуге шақырады. Алайда келесі күні еркектің таңғалысына орай әйел оның офисіне келіп алған екен. Жани өзінің өтірігі шығып қоймас үшін үстелдің үстіне отыра қалады. Кияра келесі күні оның маңызды теннис ойыны өтетінін айтып, оны ойын көруге шақырады. Жани оны қолдағандай түр жасап, өздерінің компанияларда мүмкіндігі шектеулі адамдардың игілігі үшін өнімдер шығаратынын айтып мақтанады. Ойын күні ол қалай Кияраның теннис ойнағанын көріп, оның қайраттылығына таңғалыста қалады. Ойыннан кейін ол Кияраның достарымен танысып, олардың сұрақтарына жауап іздеймін деп әбден басы қатады. Арада бірнеше күн өткесін Жани Туринге аттанады, Кияраның оркестермен бірге өтетін концертін тамашалау үшін. Ол мұнда қымбат мүгедектерге арналған кресло сатып алып, алдыңғы орындарға аттанады. Алғаш рет Жани классикалық музыкадан ләззат алып, Кияраның ойнауына ерекше тамсанады. Концерттен кейін Жани өзінің өтірігі үшін ұялып, Кияраны ресторанға шақырып, оған барлық шындықты мойындамақ болады. Алайда соңғы сәтте оның батылдығы жетпейді. Ол өзінің электрикалық креслосын басқара алмай әбден әбігерге түседі. Кешкі астан кейін олар алғаш рет сүйіседі. Дария досының артық кетіп бара жатқанын түсініп, оған бәсті тоқтатуды ұсынады. Олардың ойыны Кияраға ауыр тиюі мүмкін екенін түсініп. Алайда әзірге бұл жағдай еркекті қатты алаңдатып тұрған жоқ. Ол Киярадан бөлек бұрынғы әдетіне салып, басқа қыздармен көңіл көтеруін жалғастыра береді. Шындықты білмейтін Кияраның бақыттан бас айналып, сіңілісіне ақыры өзін жақсы түсінетін еркекті тапқанын айтып бөліседі. Келесі күні кешке еркек ақыры өзінің жоспарын жүзеге асыру үшін Кияраны үйіне кешкі асқа шақырады. Еркектің үлкен үйін көрген әйел қатты таңғалыста қалады. Кешкі аста әйел қалай өзінің мүгедек болып қалғанымен бөліседі, барлығына кінәлі жол апаты екен. Сол жол апатынан кейін ол мәңгілікке өзінің жүру мүмкіндігінен айырылды. Кешкі астан кейін Жани бір түймешені басып, бөлмені суға толтырады. Олар бір-біріне жақындап, махаббатпен айналысады. Кияра ұйықтап қалғасын, Жани қалай екеуінің жатқан сәтін суретке түсіріп алады. Ал келесі күні осы суретпен өзінің достарының алдында мақтанады, бәсте Фабионы жеңгенін айтып. Сол түні ол Фабионың әйелімен төсектес болады.
Бірақ Киярамен кездесу еркекті кішкенеде болсын өзгертті. Ол жұмысына оралғасын паралимпиадалық спортшыларға арнап кроссовка шығаруды ұсынған қызметкер қайта жұмысқа шақыруды бұйырады. Ал кейін әйелден бұдан әрі шындықты жасырып жүре алмайтынын түсініп, оған қоңырау шалады. Алайда ол үйіне келген сәтте оның тағы да шындықты айтуға батылы жетпейді. Екеуі сүйісіп, Киара жол апатынан кейін бұрынғы жігіт оны тастап кеткенін мойындайды. Оған өзінің ауыр жарақат алғаны емем, өзінің жақын адамының тастап кеткені ауыр тиген екен. Ал кейін ол еркекпен қатынасының ары қарай жалғасқанын қалайтынын білдіріп, оны достарымен таныстыруды сұрайды. Ол өзінің көмекшісі Лучиана мен досы Дариодан бұл істе көмектесуді сұрайды. Кешкі ас кезінде Дарио досының шындығын ашпақ ойы бар екенін айтады, алайда өтірік шай төккендей болып, оны әжетханаға алып кетеді. Ал кейін досына шындықты ашатынын тек басқа уақытта екенін айтады. Джани өзінің Бабник әкесімен кездеседі. Әкесі өзінің өмірі қызықты болғанымен, ол өзінің осы өмірлік салты үшін жақындарынан айырылған үшін өкінетінін мойындайды. Сондықтан ол ұлынан жақын адамдарынан ешқандай шындықты жасырмауды сұрайды. Бірақ Джани егер шындық ашылса, Киара оны тастап кетеме деп қорқады. Осы сәтте әкесі оның бір идеясы бар екенін айтады. Алисия Джанидің әпкесін өтірік алдап жүргенін біліп қояды. Ол Джанидің бетінен бір ұрып, одан дереу арада Киараға шындықты мойындауды талап етеді. Ал кейін өзінің әпкесін онымен айырылысуға үгіттей бастайды, оның өтірік алдап жүргенін айтып. Киара оның жүретінін білетінін айтып, оған тек сүйікті болу ұнағанын айтады. Бірнеше күннен кейін Джани өзінің жоспарын жүзеге асыру үшін әйелді лорд қалып барады. Ол осында діни қызметкердің алдында өтірік тұрып кеткендей болып, Киараның алдында шоу жасамақ. Алайда діни қызметкер оның өтінішін орындаудан бас тартады. Бұл қоғамға жалған үміт сыйлауы мүмкін екенін айтып. Не істерін білмеген Джани сыртқа шығып ойланып отырғанда, ол Киараның кетіп бара жатқанын көреді. Оған келе жатқан жүк көлігін байқамай. Оны құтқару үшін ол креслосынан секіріп, оны құтқарып қалады. Ал кейін өзінің орнынан тұрып кеткені ғажайыптың арқасы екенін айтып, оны сендіруге тырысады. Киара да оның өтірігін жалғастырады, бірақ ол автобусқа отырып жылай бастай. Осыдан кейін еркектің сәтсіздіктері басталады. Досы Фабио әйелі оны Джанимен көзіне шөп салғанын біліп қойыпты. Ал кейін оның ең адал көмекшісі Лучиана жұмыстан шығады. Арада бірнеше күн өтіп, ол осы уақыт аралығында мүгедектігіне қарамастан Киараны қатты жақсы көріп қалғанын түсінеді. Оны іздеп үйіне барған, Аладия әжесі оның автобуспен басқа қалаға бағыт алып кетіп бара жатқанын айтады. Джани автобусты тоқтатып оған өзін оны шынайы жақсы көретінін айтады. Алайда өтірікке қатты ренжіп қалған әйел онымен сөйлесуден бас тартады. Джани Римге қайта оралып, өзінің жүрегін өртеп бара жатқан сезімді сөндіру үшін қатты жүгіре бастайды. Кенеттен оның өкпесі ауырып, ол отыра қалады. Осы сәтте оның қасында Киара пайда болады. Арада бірнеше ай өтіп, олар отбасы құрайын деп шешеді. Біз олардың тойында Джанидің егізі Диегоның Алисемен кездесе бастағанын көреміз. Джани Киараны көтеріп алып, айналып билей бастайды. Осы жерден фильмде аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.